Pandora girdin geldin. Nakbar çarınlayınız. Bismillahirrahmanirrahim. Birinci körünüste aspanın bir bölüge aşılıp projektor sekildi jarık tüsüpti. Onda külgün onda bir akşıl sur tüstü ma sol uzun şpırş bop tüsüdükken jerge kölbeu bop. Sol jana tüsüken jarık кеңістіктегі жыбырлаған нәрселер кварц секілді күйдіріп, жоқ қылып жібереді екен. Осындай көрініс болды. Сосын екінші көріністе ортасы көк, сыртында қызыл жолақтары бар бір туды көрсетті, шет мемлекеттің қай елдікі сол. Түсінбей тұрмын. Шеті бәрі жаңа өртеніп кеткен екен, ортасындағы крестің жаңа бір бөлігі ғана қалыпты. Сондай көрініс болды. Я онда қарап жүрдім картадан. Қаймен енді күлгін үсті ақтыбатқаны тағы осындай жарықтардың өзі негізі алты түрі бар, оны алтарс деп атаған. Қазақта алтарс деп ұғым бар ғой. Осы жарықпен байланысты. Алтау араз болса ауыздағы береді деген осы жарықпен байланысты. Осылардың бәрі суреттері мына жайнамазымызда бізде бар. Бұл бұрын бар, бар нәрселерді біз тек соны ғана қайталап отырмыз да. Жоқ нәрсені жоқ, ол жоқ нәрсені айтып жатқан жоқ. Осы салыстыр ертең анықтала береді ғой. Себебі бұның біреулер мына ойымен айналысатын, әсіресе Корея халықтарында қазақ тілі табылады деп айтқан сол соң. Жапон халықтарында сондай Алла тағала жерге сүйіп мына иман дәнін дейді, жерге шашып саған дейді. Сол иман дәні деген біз иман келдірдік дейді да, ойлайды, о, мен сенсем болды, иман жоқ, сен сендер оған сендік иманды келтіре алмайсыңдар. Яғни ол иманның біз өзіміз аламыз сол осы қуаттармен жалған ауаның жартысы соны алуымызға байланысты сол жаңағыдай неме жарықтармен келеді, көптен келеді. Ана алты үсті тұр жарық дегеннің өзі сол. Енді жетінші жарық бар ол. Жетінші жарық ол Мұхаммед пайғамбарымыздың байланысты. Оны жетінші арыс деп атаймын, бірақ негізі жетінші арыс келеді. Ол біздің ішіміздегі мен байланысты. Сондықтан Мұхаммедті жер бетіне шырақ тұрып жүрген шырағың жансын дейтін ол іштегі шырағымыз. Әкенің шырағы ол қыз. Қыз бөріс дейді, қыз шырақ дейді. Ол әке шырағың жансын дейді ғой. Сол неге қыз арқылы ана әкенің ішіндегі мынау нелер тіріледі. Сонда айтады, өлі біреуді тірілді. Оны сен істерінде жүретін жарықтысам, қараңғылықта қалған біреу жақсы ма? Әлде жарықтығында сонда қазақ осыны осылай қызбенен өлшегенде қыздың жүрегі қыздың көрісі дегені әкенің ішкі шырағы жана бастайды. Қыз төмендеп егер де сондай жамандыққа түссе әкенің ішкі шырағы өшеді. Яғни әке мәңгүттенеді, әкеден қуат ұрлайды. Оған кез келген әке шыдап тұра алмайды. Ол анау бір әйтеуір бір ерекше алланың бір бергенмесі сондай әкелер ғана. Қазір мінекей қазақ халқына еркек жаман, еркек дейді жатқан бәрі айналып келгенде барлық нәрсе әйелменен біздің қызымызға тірлет мінекей осыған келіп тұрған. Соны осы мына алты арыс дегеннің өзінде де мән бар. Енді сол жаңағы сәулелер ол біздің ішкі дүниеміз жетіншіге байланысты. Қабылдау қабылдамаймын. Жетінші не? Ол Мұхаммед сүйіспеншілік. Сенде кекшілдік болса, сенде әртүрлі бір дегілер болатын болса, қарсылықтар болса, сенің ішіңдегі шырағың жанбайды. Соны алла адамзаттың ол шырағын жағысына жарық түсті деп тұр ғой. Сол біздің ішіміздегі шырағымыз ол өзімізге байланысты. Ал қандай болады? Кеңістікте толған ай көрінді. Айдың сыртқы қабатында және де мынандай бір нұры қабы бар, иә. Қабы болады екен. Ол көрінеді. Иә, қоршап тұрады екен. Сосын мынандай төрт нұрдан сол қабы және де ішіне қарай қуат бере ма сондай? Иә, қабынан алады дұрыс. Қапқа деген үлкен бір мәні абдақ, мен байқап жүрмін, қабы бар сыртында. Сол айтып кеткен. Сосын мына толған айда ай толғанда ма айдан бір үн шыға ма сондай түсінбедім. Түсінген жайдан сол соны өсімдіктер, ағаштар сол соған үйіп содан қуат алады екен. Ай өзі, айдың өзі бір анандай нұрдан өзі бір не болады екен, музыка сияқты ма, бір толқындар бөліне ма, скрипка сияқты, иә, толған кезде сонда өсімдіктер осы неден қуат алады екен. Иә, енді оның
өзімдіктер қуат алады, онда үн шығады дейтін мен бар. Себебі айдың көрсеткенде айдың 11 шыңғыр бар екен. Ақан айтты 11 шыңғыр. Ал қасында 3-4 шыңғыр мен айдың үстінде жүр екен сол шыңғыр. Кез қашу керек, кез қашу керек, жұлдыздың сәулесі түседі деп. Сол кезде біз кетіп баратқан кезде жұлдыздың сәулесі. Сәуле түскен кезде ананың ішін бұрқырап қайнап ақ нұр басылады. Сосын енді мен ойладым, мына ай бүйтіп толады 11 жұлдыз. 11 жұлдыздың әсімен тұрады да қалған үшеуі қайықта деп. Енді біреуі қазақта бар жаңағы немен жаңағы үркердің тоғысымен не алады ғой? Үркерменен бір жұлдыз. Енді бір жұр бар ол сімбілі ма? Енді ол әлде осы үш нәрсені мен ойлаймын, оны адамның ойлап көру есіп сезімі. Сондай ғана жәндіктердің жануарлармен айдың жерге әсері болғанда осы үшіне себебі 14 күнде жұлдызда толады ол. 14 күнде ай толады. Бүгін мінекі 13-ші жұлдызы. Сосын мына кеңістікте осындай таңба болып тұрды, екі жақта ортасында сап-сары бір нұр болды дөңгелек. Ол барған сайын келіп үлкейе берді, үлкейе берді, осы үлкейіп келе жатты. Яна белбеу осы бел қуат мынау потенция деген осымен байланысты белбеу көрсетеді де ортасында сол ана біз ілік қоямыз ғой сол жерде қуат пайда болады да сосын мына кіндікке неге алады мынау күмістен тағудың мәнісі сол ана аймен байланысты сосын қайыстан болу керек белбеу сосын мынадай екі доғалша тас ол ғарышта ма сондай бір кеңістікте үнемі көрсетеді қара екі тас ол екеуі былай қосылғысы келеді бірақ та ортасындағысы оны қоспайды екен былай ол итереді екен әйтеуір арпалыс болып сөйтеді екен одан кейін сол үстіндегісі және де бір кітапқа айналды осындай осыны қабылдама анау магнитті кейін қарай ендізі бірін бірін тебеді ғой сосын анау тас бар жаңағы жерден көтеріліп тұрады осы қуаттардың белгісі ана тас көтеріп тұр ол жерге тимейді астына қарасың сонда ана арасында ол оның сонда арасында қуаттан мәселе ана арада тұрған қуат екеуін қостырмайды ол соның бір мәнісі бар осының таңдалары сосын кеңістікте бір кереге көз болды сосын ол төмен қарай бүйтіп түсіп келе жатты бұрышты бүйтіп жарып барған сайын түсіп келе жатты одан ол бір анадай қылыштан қорғанатын не бар ғой соған ұқсап қалды не деуші еді ұмыта қалдым қалқанға иә қалқанға ұқсап қалды былай томпиып торсиып тұрды сосын барған сайын түсіп келе жатты соның ішінде бір не пайда болды мына белгі ұмыта қалдым крест белгісі иә мына крест жорығы дейді мына нелерді таңбаларсыдан пайда болған ғой осы қуат бұл не ана адамды қорған неге мына ақтың екі түрі бар дейді біреуі барлық нәрсені қабылдай береді сосын яғни екінші түрі бар қазақта оны айтады аққа құдай жақ дейді да аққа құдай жақ деген бар яғни құдайлық болмыстағы ақ ол ештемені қабылдамайды біздің ар салтымыз сондай ол ана өзіне тек мынау пайдалы нәрсені қабылдайды да ал зиянды нәрсені ешқашан да қабылдамайды сондықтан енді сол біздің ақылымыз ақ сөйле дейді ғой ақылымыз ақ сол төрт ақыл мінекей ол бірақ біздің сол ақылымыз қай нәрсені де қабылдай береді қабылдай береді ана білімді тықпалай береді өзімізге беріп қойған ерік түрде сосын біз оны қарайтамыз ақылымыз қараяды болды сосын сезінбеген енді құдайдың беретін ақылы бар құдайлық ақыл мына жете сана деген оны ол жете сана деген ол мына нені өзіне пайдалы нәрсені ғана қабылдайды да зиянды нәрсені шығарып тастап отырады сонан барып біздің ар сауатымыз бар міне осының таңбалары ғой бұның бәрі таңбаларының бәрі бұл әңгіме айтып тұр бұны бірақ енді оған соны мамандар керек әрқайсысымен саласы болу керек бәрі нәрсе таңба келіп тұр еді ғой сол енді бірінші сол қазақтың қазір осы бізде таңба болмаған бізде неғым деген әбілестің ең ана қазақ жан жерінен ұстап осы латын таңбасы деп қазір ең осыны көп пайдаланыпжатқан мына мен мәңгүттер деп атайтын осы әкімдер құқық қорғау органдары бәрін құйрық нелерін бәрін алып қойғанда олар өзі сол арқылы өздерінің ана жындарынан қуат алады бұны көрдің бе солай қуат алады ананы жасаған сайын әр жерге жазып қойған сайын ана қара жындардан қуат алады байланып қара қуатты қара қуатты сосын соны жақсы көреді ананы қарайды да соған кәдімгі сезім ғой к
көрдің ғой мен бірісін. Сөйтіп жарнағып, запрап көнеп қойды да, солардың бәрі мына тегіне назарғанда. Яғни, қай жерде қазір латын таңбасын мақтанып жазылған, олар тексіздер. Мына бүкіл мына ақпарат жүйесінде болсын. Ана адамдар мен зерттеп көрдім, мына латын таңбасына құмар атын жазуын. Бәрінде қарасаң, сырқат деген қойсаң, тексіздік атасынан ажырағандар тұр да. Сосын барып мен түсіндім, а мынандай екен ғой деп. Оны қазір айтқан мен түсінбейді, олар өзі ой жорушылар ғой, өздерін солай кереметтік болған. Мен дейді, кәдімгі қазақпын дейді, тілім қазақша ғой. Мен атам батыр болған дейді, бауы тіптен болмас. Айда мен әулие болған, сен не айтып отырсың дейді. Ол өзімен шаруасы жоқ. Оны атасы әулие болған, оның тұзындай, сондай қазақтар да. Болмаса айтады, мен ана жердің бәрі менікі, мен мұнайды неге маған тегін бермейді дейді. Әкесі өндіріп беріп кеткен дейді. Ал, сақшы. Зікір оқылғаннан кейін бір 20 минуттан кейін ордаға адам ата келді. Орда наса таяғымен аластады, қаралық сылып түсірді. Ең басты қателік менен кетті. Мен өз қателігімді жөндедім. Алла мені кешірді. Адам баласы қателік үстіне қателік жамауда. Азғындықтың ең жоғарғы шегіне жетті. Бірақ құтқарушы Алла Тағала адамзатты тағы да дұрыс жолға салу үшін қазақ халқына ата жолын берді. Ол бүкіл әлем халқына жол көрсетуші. Расулла келген Құранға үн қосты. Оны зікір деп атайды. Сол зікір жұмыр жердегі өмір сүріп жатқан бүкіл халықты дұрыс жолға бастайды. Қабылдамағандар, қарсыласқандар жер бетінен жоқ болады. Өз көрін өзі қазады. Көзіңді аш жұрпағым. Жүрегіңе сәуле кіргіз. Өз ұрпағың мен мәңгілік өмірге кеткен ата-бабаңды ойла. Жетер енді адасқаның. Адам болып ақиреттік өміріңе дайындық жасап, тура жолға қадам бас деп кетті адам ата. Көрдің ба қандай бұл жерде құпия қандай дүние отыр. Сонда қазақ халқы мына зікір дегеннің өзі Құранға үн қосып өткен де. Ол қаяқта ол тілден пайда болады. Қазір бізді осы бүкіл ата жолында ең бірінші осы ата жолын кәдімгі меңгеріп тұрған кемпірлер. Кемпірлер шынында айтқанда. Себебі неге оларды қаншадың ділін тазартқан ділінді. А сосын артынан жастар еркектердің қазір ойланмай айтқанын өзі сол айналып келгенде сонда көбісі әйелдер жас әйелдерден дұрыс қуат алмай жатыр дедім ғой. Ал енді кемпірлер өзі қуатты енді олар беретін беріп болғандар ғой өздері үшін ғана не ғой. Күйеулеріне қуат қоса алмай жатыр. Міне барған. Ал жас әйелдер әлі оған толық келмей жатыр да. Жас әйелдер көбірек келе барған соң ол міндетті түрде өзінің күйеуіне емес. Олар ана өзінің күйеуіне сәйкес келмесе меңгерген ғой басқа біреуге қуат қосады. Рухани түрде. Сонда әйелдің жан рухани түрде қалыңдық деп атайды. Еркектің жан рухани күйеу деп атайды. Жанның аты ол. Біз жанға ат қоя алмаймыз. Аманбай немесе жаңағы Тоқберген деп, не болмаса Ханифа деп жанға ат қоя алмаймыз. Біз неге ат қоямыз? Біз ана Алланың берген өзімізге ерік түрде берген ана жанға ат қоямыз. Яғни төртеуге. Төртеу түгел болса төбеден кет деген соң біз төрт нәпсіге ат қоямыз. Нәпсінің аты, мінезіміздің аты. Соны басқа қосу керек. Бұның да өзінің бөлек не болады? Ал аманбай. Бисмиллахиррахманиррахим. Аса қамқор, ерекше мейірімді Алланың атымен бастайын. Жаңа нәпіл оқып соңды неткенде бір көрініс көрінді. Әскери ұшақ тік көтерілді де төмен қарай құлдырап жерге қарай құлады. Анау игерілмей қалды. Әскери ұшақ жерге құлады. Ол біздің өзімізде, біздің елдегі дүние. Қазақ елінде. Тік көтеріліп анау ұшақ ұшақ болып жатыр ма сонда, яғни тік көтерілді де төмен қарай түсіп мына форсаж дейді ме сондай болады негізінен, сондай жасаймын деп үлгере алмай қалдым. Иә, енді қазір мынау ауғандағы неге байланысты Тәжікстанда барлық жерлерде өзінің ғана күшіктерін көрсетіп жатыр, жаңағы айбат шегіп жатыр мемлекет. Енді Тоқаев мырза да айтты ғой, бізде айбат шегуіміз керек деп. Ана бар ғой, ана жәндіктерде не қылсаң кәдімгі құйрығын көтереді, иә бір сондай нәрсе ғой ол. Оны айбат шегіп, ол құдай егер соғыстыратын болса сенің мен айбатыңды деп айтсын ол. Сондай айбат шегіп жатыр да, соған көрсеткені ғой ана біз бәріміз дейді сосын құлап жатыр. Яғни оны дұрыс емес деп құдай қаламайды деген сөз. Сұлтан таңнамазында зікірде көрінген көрініс бірінші Өскемен қаласы. Өскемен қаласында ереуілі болады екен өзге халықтың несінен. Содан мына орыс халқына сынақтар түседі. Онда ықпал ғой бар, ана орысша сөйлейтін жерлерді көбінесе Өскемен жақ, мына орысша сөйлейтін ол жерде мына орыс халқының ықпалдары көп, сондай жерлерде пайда болады.
Орыс халқының ақпалымыз қолдан беріп, қазақтар өздерін, ана орыстар еркін сүру үшін, орыстар өздерін жаңағы сесін деу үшін, орыстар өздерін ана тұрған сиқырларын, сөзде сиқыр бар, соны дамыз үшін, біз қазақтар өзіміз сондай не аламыз, түрге шығарамыз, үйімізде орысша сөйлейміз, барлық жерде орысша сөйлейміз, сөйтіп тұрамыз, шүйтіп бізге қазақ тілі неге болмады дейді. Бұл өзімізді қалпы өзінде. Сол өскемен қаласында да биыл қысқатты болады. Аяздың несінен темірлерін үзіліп атқаны көрін. Аяздан? Аяздың несінен. Сонда, содан кейін Семейде бір өте бір ерекше шөп өседі екен. Жаңағы шөп былай қарасаң сыпырғышқа нетеді, бірақ басарында несі тары сияқты. Да, не өскен несі сыпыр сияқты былай, кукуруз деймін, соған ұқсас сондай. Сонда биіктікте бұнда өседі. Бірақ жаңағы шөпті жеген мал өте семіз болады, сосын шөлденбейді. Суды көп қажет қылмайды екен. Семейдің негізі ауыл шаруашылығының, мал шаруашылығының дамуының көзі мән бар ғой. Сол шөптің құнарлығы сондай, өзі жеке өсетін шөп, алланың несімен. Содан кейін Семейдегі таулардан бір бағалы нелер шығады. Кен шығады деп. Сондай кен. Соны көрсетті. Содан кейін Қарағанды облысында Саран қаласында бір биік үйін көрсетті. Жаңағы бұзылып тұр. Ғимаратына өрт шыққаны не жаңағы құлаған ба сондай. Содан адам шығыны шығатын еді. Сол үйді көрсетіп тұр сол адам. Сосын осындай көріністі. Енді бұны біз қанша ескертіп айтқанмен де, қалайда осы мына Масеевтің мекемесі, прокуратура соны бақылап отыр ғой. Осының қалайда соны орындалуына қызмет жасайды. Міне әбілесінің жобасы деген сөз. Сөйткен оларға ана сезім, ой қалай салып қояды да, олардікі дұрыс емес, жүректер жалып қалған ғой, оны қалдырам дейді. Ол деген табиғат өзі реттейді деген сияқты бір баяғы сол қалып қойғанда, соны қалай құлатуғанымыз. Енді бір ақ нәрсе бар, енді бізге осы тек мына басқа қалалардың бәрін құтқара алмаймыз. Өскеменге ана орда ашып неғылғанның өзін алдын ала осындай неге істетті да, бірақ өскемендіктегі ана ордада оны қала қажет еткен жоқ. Бәрі әрқай өзінің басымен жүрді да, міне әлі соның неге. Сонан мінекей өскеменге сынақ түсіп жатырмын, бәрі ата жолына байланысты. Енді бізге мына осы қар қалың түседі, ертең қалың түсіп Астана тіптен көше алмай қалады да, болды ғой осындай. Сондықтан ғана осы Астананы ғана біз мүмкін жеңілдетеміз сынағын. Астананы ғана осы мына әйтеуір қалып тұр деғылатындай жағдайға. Ол енді мына біздің мына жайнақтағы ордамызбен байланысты. Сол құрбандық не ол? Ол қалайда мейленді, бізге қалайда осы құрбандық шалдырмау үшін есепшотқа дейін жауап әйтеуір аңдып, мына Масеевтің мекемесіне отыр, бірақ қалайда соның ретін тауып әйтеуір осы көбірек құрбандық шалу керек, тазартып отыру керек, сонда әйтеуір шамалы жеңілдік болады. Басқа біздің қолымыздан келетін жоқ, Құдай өзі әруақтардың әйтеуір сұрауымен реттемесі. Ал бісмілләһир рахманир рахим. Заманға билік жүргізсең, әдетпенен қылық серт, азған елге дүрбелең, оң солынан тартып дерт. Қайдан деме сынағын көлеңкені өсірген, бітелсе аққан бұлағын тұншығып сөніп пәс келген. Көркем сөз мен ғаламат тағдыр жазып шарсың, қисыны келмей бүлдірсең биікте тұрып құларсың дейді. Бұл жерде жасырын маңды ұғымдар тұрды. Қазіргі мынау бүкіл діншілердің де айтып отқан, әлемнің мына философиясын да меңгерген кеше Марғұлан Сейсенбаевтар осылар енді зерттеп жүрген бір не ғой осы дінді де бәрін қосқысы келді. Олардың бәрі айтады, біз уақытты ғана меңгере алмаймыз дейді да. Уақыт меңгере алмайды, уақыт әр уақытын меңгереді. Сонда заманға билік жүргізсең дейді. Біз заманға бағыну үшін емес, біз заманды басқару үшін өмір екен, миссиямыз деген сол міне. Біз заманды бағындыру үшін келеміз. Егер де осы заманымызды бағындыра алмасақ, біз өмірден ештемесі кетеміз. Сондықтан әркім өзінің тағдырына көну үшін емес, тағдырын басқару үшін келген. Мына уақытты басқару деген сол міне. Сонда ғана өзің мәңгілік өмір деген сен. Сен тағдыр маңдайыма жазды, болды осы маған бұйырған екен деп жүре берсең, сонымен өтесің. Жоқ, сен мына қалайда сонымен күресуің керек.
Неге Алла Тағала маған деп Алланың өзін сұрау керек. Мына өзгерт мен тағдырымды. Маған бер, маған қосы көрсет, маған осындай қосымша аманаттар тапсыр деп сүйтіп сұрауым керек та. Мен орындайын. Сол кезде Алла Тағала саған аманатты беріп көрген кезде сен қарайсың, "Ой, мынау дұрыс емес екен ғой, кім оны тіптен жүрейін" дейсің де, масқапша боласың аяғасынан. Осы ата жолының бір несі, ана аманаттан көбісі өзі жүктелуден қашады. Сосын саған өзің аманатты жүктелуге ана бергенді қорытпасаң, Құдай саған не береді сосын? Жүретті, жай мен асықпайды. Асықпасаң сол, өткен сен әлі өзің берілген, өзің тағдырыңда аманатты атқарған жоқсың, Құдайдан тағы қосымша не аманат сұрайсың? Міне, осы жердегі ана сопылықтың философиясы осында тұр. Біздің масхабтан да әлемнен айырмашылығы. Біз қалайда ана аманатқа қиянат жасамау керек, көбірек сол өзім аманатымды орындап болсам, туған туысымның, жақынымның, танысымның деген сияқты осы жалпы бүкіл елдің аманатын орындауға сонан кейін шығасың. Елге келген аманатты атқаруға шығасың. Сонда әлемге қуат қосу деген сол. Аман қалу болсын. 24-ші күнгі кешкі зікірден келген ақпаратты сұрайлаймыз. Бисмилла рахман рахим, мынандай ақпарат алдым қысқа ғана. Соқпа тамыр мен күре тамыр қызметтерінің үйлесімділігі бұзылған кезде жаңа баста сақина белгісі пайда болады екен. Ол бас ауру пайда болғанда ол кәдімгі өрісте маған кәдімгі сақина қып көрсетті. Маңдай жақта көк, арт жақта қызыл. Жаңа сақина тұрды, жартысы қызыл, жартысы көк болып көрсетіп тұрды. Осындай көрініс келді. Кеңістікте екі күн ба сондай бір тұнық әйнек сияқты екі шеңбер болды. Екі күн ба деп ойладым, бірақ та ортасын бір әйнек сияқты бір зат бір бөліп тұрды. Сосын екеуінде де ортасында көбейту таңбасы болды. Одан кейін үш таяқша пайда болып, ортасында бір үшбұрыш болды екі күннің ішінде. Күн екеу негізі болды. Иә, екеу. Екеуінде де ішінде үшбұрыш бар екен, үш таяқшадан құралған. Үшбұрыш қуатымен байланысты күнде. Сосын бір күз сияқты болып тұрды. Сөйтсем жақында қарағанда алты бұрыш, алты бұрыштың әр қабырғасында аппақ-аппақ мақта бар екен. Алыстан қарағанда күл болып тұрады екен, ортасында бір бала болды. Сосын ата жолының үшінші кезеңі деп түсті. Үшінші кезеңі. Ондай бір үлкен бір қақпа көрінді. Қақпаның сыртында андай шаңырақтың андай болат темірден соғылған қақпа екен. Темір соның сыртында шаңырақтың суреті салыныпты. Дұрыс, ата жолының енді үшінші кезеңіне шығу енді өте енді мынау нәзік қиын емес болды. Себебі неге? Мына үшінші кезеңге сол өтетіндерге Алла Тағала жеңілдік берген да қай жағынан болсын әйтеуір. Жұмысынан болсын, басқа да болсын әйтеуір бір тыныштық бір бар да, бірақ бұл жерде не адам мінезі, бүкіл іс-әрекеттері солай таразыға түседі, ниеті тақуалыға таразыға түседі. Сол енді осындай намазы, құлшылықтары бәрі айналып келгенде тек мынау өте бір таза тақуалықпен ғана сол үшінші кезеңде. Бисмилла рахман рахим, маған қарақшылар деп сөз неге келді? Сөз сосын неге десем, ертеде ата бабаларымыз жұлдыз аспанда жұлдыздарға қарап кітап сақ оқыған ғой жұлдыздарды. Иә, соның ішінде қарақшы деген жұлдыз бар екен. Жеті қарақшы. Соны дейді, үйрену керек дейді. Мылай кісі адасса дейді, сол жұлдызды тауып алса дейді, ана адас жүрген жерінен ана дұрыс жолға түседі екен. Сосын мына тағы осылай не келді, жылқы ұрлайтындары, жылқы ұрлайтын не көбейеді екен. Сондай не. Иә, сол көбейеді екен, ұрлайды көп. Сосын ем түсті көбінесе, ем жүрді. Енді жылқы ұрлайтын байланысты Алла Тағала сол қазақ халқына береді. Онда бізде бұны Інжілде жазылып тұр. Қиса пайғамбар туған кезде сол
келип, шам бир 2 жашка ма жакындап калган го ен Сол кезде бир жылдышлар келип, сол Мысырдан келип сурапты. Осында бир жаңа пайгамбар болатын бала өмүргө келди, биз сону издеп жатырбыз. Бизге жаңа тийишпесин шатыркат бериңиз деп. Сонун ол грамот дейди ғой, шатыркат жазып берген те, сосын ойлаган, бул жол бул бекер эмес. Яғни менің тағыма мұрагер солық болатын болды бұлар деп сөйтіп оны артына әскерін ертіп жібереді. Ол Інжілде тұр. Сол әскерін ертіп келеді, ертіп жібереді, әскер алыстан бақылап келе жатады. Олар соны баланы тапқаннан кейін оны тапсырмалады да, ана құртыңдар дейді баланы бүкіл бәрін деп. Сөйтіп олар бір таудың шатқалына кеп кіреді де, бірақ ауыз екен. Оны сөйтеді де, сосын бұна қазіргі мына Ауғанстандағы сияқты ғой енді. Сонда кіреді де, олар сол ауылға кіргенде ол ауызда күтіп қалады олар. Біз несіне барамыз ол жаққа, бәрі бері қарай қайтады ғой деп. Сөйтіп бір ай күтеді, олар шықпайды, сосын қайттан іздеп барса, ой, олар қашан кетіп қалған дейді. Сонда дейді, жұлдыздар сол жұлдыз алып барды дейді, барып жаңағы Қиса пайғамбарға сол балаға келіп, сол сандықты ашып көрсетіп, мынау дүниесі бұл пайғамбар болады, бірақ мынау бұл қазір мынау патша құртады, өлтіреді деп, соны Мәриям анамен бірге алып кеткен дейді. Сол енді Мәриям ананың біздің осы қазақ жерінде өмір сүргені туралы осы деректер бар, бекерден бекерге кеп сайран болып жатқан жоқ қой. Қиса пайғамбардың негізі тәрбиеленіп өскен жер қазақ жері, қайттан осында қазақ жерден қайтып келгенде мән бар. Солай осы Інжілде анық жазылған сол жұлдыздар деген. Сол жұлдыздар насихаты бізде бар. Ал қабыл болсын. Ордаға таңғы зікір, ордаға айтекке бията келді, таяғымен ордан аластады, қаралық сылып түсірді. Сұлу сұқтануға жақсы ғой, егер оған сол сұлулықты Алла Тағаланың өзі берсе, ұрпағымай азып тозып кеттің ғой. Дәл осы сөздің мән мағынасын түсінбей, біздің заманымызда әйелдер Алланың берген өң мен түсін бағалаушы еді. Шашын жуып, майлап, тарап, оны көзінің қарашығындай күтетін. Шаш әйелдің ең негізгі көркеді, ал қазір сол бишара басыңа не істедің? Біресе қазанның түп күйесінде қап-қара, біресе шайтанның шашындай сап-сары, біресе күлгін болып шыға келеді. Өзі қап-қара, ал шашы аппақ болғанда нағыз албастының өзіме дейсің. Қара қазағым-ау, тобылғы торы түсің әдемі емес пе? Төгілген қолаң шашың жұпардай аңқымай ма? Әлі де кеш емес, ақылға кел. Көзіңді аш, Алла берген көркіңе шүкірлік ет, әйтпесе әр тал шашыңнан тозақтың шынжыры өріліп, мәңгілік отқа өртенесің, деп кетті әйтеке би. Алған Сарқытжан Әділхан қызы.